Расымен Иса қайтып орала ма? Жоқ, қайтып оралмайды. Егер рұқсат етсеңіздер түсіндіріп берейін. Ең сенімді діни кітап қасиетті Құран өзінің 30 шақты аятында Иса алейхиссаламның қайтыс болғандығын нақты айтады. Ал қайтыс болған адамдар қайтып келмейді. Бұл бәріне мәлім. Көпшілік мұсылмандардың сенімі бойынша Құдай тағала Исаны айқыштан құтқару үшін оның бейнесін басқа адамға бергенде, сол адам Исаның орнына айқышқа керілген, ал Иса тірідей көкке көтерілген емес. Бұл исламға қатысы жоқ сенім. Бұл сенім исламға христиандардан енген. Сондықтан Ахмадия мұсылман жамағатының сенімі қасиетті Құранға толық сәйкес келеді. Әлгі 30 аяттың ішінде сахабалардың алғашқы ижмасын, яғни ортақ пікірін қалыптастырған бір аят бар. Бұл біздің сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммедтің саллаллаху алейхи уассалам қайтыс болған кезінде орын алған. Сүйіктілерінен айырылып қалғандарына сенгісі келмеген сахабалардың қапалы күйлерін көрген Хазіреті Абу Бәкір Сиддиқ радиаллаху анху ардақты пайғамбардың саллаллаху алейхи уассалам үйінен шығып бағанағы аятты дауыстап оқыды. Уама Мұхаммадин илля расул, қад халат мин қаблихи расул. Мұхаммед бір елші ғана, расында одан бұрында елшілер өмірден өткен. Егер де осы аятта тым болмағанда бір пайғамбар үшін өзгеше жағдай қарастырылған болса, онда Хазірет Абу Бәкірдің айтқаны рас болмас еді. Сол жерге мыңдаған сахаба жиналған болатын. Олардың ішінен бірде біреу шығып, «Әй, Абу Бәкір, сенікі дұрыс емес, Хазіреті Иса әлі тірі ғой» деп айтқан емес. Қысқаша айтқанда, бұл Ахмадия мұсылман жамағатының сенімі қасиетті Құранға толық сәйкес келетіндігін көрсетеді. Сондықтан Иса пайғамбардың алейхиссалам қайтыс болғандығы нақты дәлелденген соң, сізде екі-ақ шешім бар. Сіз Иса Масихтың екінші рет келуі жайындағы айтылғандардың барлығынан бас тарту керексіз. Әлде бұның басқа мағынасы, басқа түсіндірмесі бар болу керек дейсіз. Осы жерде ардақты пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам менің үмметім яһудилерге ұқсайтын болады дегені еске түседі. Ал яһудилерден нені көреміз? Яһудилер Ильяс аспаннан түсіп қайтып оралады деді. Иса келгенде олар одан Ильяс қайда деп сұрады. Сонда ол Яхия пайғамбарды меңзеп келуі керек болған Ильяс сол деп жауап қатты. Осыған ұқсас пайғамбарымыздың үмметінен өзін уәделеген Мәсих әрі имам Махдимін деген адам шықты. Оның есімі Хазіреті Мирза Ғұлам Ахмед алейхиссалам. Алайда яһудилер өз мәсихтерінен қалай бас тартса, мұсылмандар да өз мәсихтерінен солай бас тартты. Сондықтан берер жауабымыз: жоқ, Иса қайтып оралмайды. Келетін адам келіп қойған.